қатысқан байқаулардан жүлдесіз оралмайды. Өз даусымен Қазақстанды ғана емес, әлемді бағындырды. Әр образын ерекше талғаммен таңдайтын ең сәнқой әнші. Қарсы алыңыздар. Миллиондаған нәзік жанның жүрегін жаулаған Әлішер Кәрімов.
рахмет. Қайырлы кеш. Құрметті көрермендер, жарқын жүздесу бағдарламасына қош келдіңіздер. Рахмет. Бүгінгі әндерім әрине сіздер үшін ештің жүргізушілерін шақырғым кеп тұр. Қарсы алыңыздар. Ардақ Қасымхан, Айгерім Сейфолла. Көрермендері. Көңіл-күйлеріңіз қалай? Тамаша. Құрметті көрермендер, бүгін Әлішер Мырза сіздер үшін барын салады деген ойдамыз. Бүгінгі кеш ең жоғарғы деңгейде өтеді деген ойдамыз, солай ғой. Әрине. Иә, міндетті түрде. Тек сіздерден қолдау болса болды. Біз барымыз салуға әзірміз. Иә, бүгін тек қана әдемі әндер шырқалмайды. Бүгін Әлішер жүректің түкпіріндегі біраз сырды ақтырамын дейді. Дайынсыздар ма тыңдауға? Иә, yeah, бастаймыз ба? Yeah. Әлішер Кәрімов! Көп рахмет! Келесі әнімді қабыл алыңыздар. Концерттің басында билеп-билеп алайық. Жаным, жаным, жұлдызым деген әнді. Қабыл алыңыздар! Жаным, жаным, жұлдызым, қалағаным
Мен бүгін сахнада эксклюзив бэнд. Рахмет. Келесі әнімді мен өзім осыдан 12 жыл бұрын жазған. Көпшілік білет бұл әнді. Сондықтан қазір бірге орындап, өйткені бұл ән, әрқайсымыз туралы ән табалмайсың деп атады. Мендей табалмайсың. Сүй алмайды сені ешкім, мендей сүй алмайды. Мүмкін менен мың есе артығын таба аларсың, бірақ мендей таба алмайсың. Бақытқа бөлеп өтемін деме. Сені. Сөздерім қайда сүйемін деге. Мені. Мана өмірде қалайсың жаға. Мені. Қандаймын жаға балайсың бағы. Таба алмайсың, іздеп таба алмайсың.
Сүй алмайды, сені ешкім мендей сүй алмайды. Мүмкін менен мұң есе артығың табаларсың. Бірақ мендей, Алишердей таба алмайсың. Рахмет! Осы алда көріп тұрмын, ақжаулықты аналарымыз келіп отыр. Рахмет келгендеріңізге, алтын уақыттарыңызды бөліп. Келесі әнім сіздерге ұнайды деп ойлаймын. Ерекше. Жастарға да ұнайды бұл ән, бірақ сіздердің жүректеріңізде орын алған ән Алтынбек Қоразбаев ағамыздың «Менің дағы бір аққуым бар шығар» әнді қабылдаңыздар. Рахмет!
Алишер Каримовтың мына концерті күшті өтіп жатыр. Қазіргі уақытта Алишер Каримовтың концерті болып жатыр. Өлеңдері керемет. Құрметті көрермен, жарқын жүзде сізде Алишер Каримов. Алишер, тағы да қош келдіңіз дейміз. Иә. Алишер, ең алғашқы басқан қадамың өнер сахнасына есіңде ғой? Қазір бір видеоға көз салып алайық, содан кейін әңгімелесеміз. Ал. Ол кезде 5 жастасыз, я қателеспесем? Иә. 1991 жыл 5 март күні. Оны нақты білетін барлық архив мұрағы сақтайтын мен әкем. Сол 91 жылдан бастап газеттер, журналдар, бейнелер барлығын сақтап қойған әкем. Сенің әр басқан қадамың. Қай күні болатынын мен білем. Я 5 март күні. Ал сені осындай үлкен сахналарға жалпы өнерге баулып, анда апарып, мында апарып, қолынан жетелеп жүрген әжең болыпты, иә? Әжем болған, иә. Өкінішке орай қазір өмірде жоқ әжем Манзура. Иә, мен сол әнші балапан байқауында 5 жасымнан бастап қолымнан ұстап жетелектеп, иә? Сол кездер есіңізде ғой барлығы, иә? Әрине, барлығы есімде. Әрине. Тәтті кездер. Иә. Осы сахнаға шыққан кезде мен білдім, бұл сахна, бұл өнер менікі екенін деп жазып қойыпсыз парақшаңызға. Иә, өйткені әлі есімде бар. Мен кәсімді таңдаған кезде білгенмін, осы сахнада өмір сүремін. Әке шешем қолдады, иә, қолдарынан келгенше. Әрі қарай өзім өнер академиясына түсіп, эстрада вокал факультетіне, қазір марқұм болып кеткен ұстазым Люция Тулешова Кашгалиевна ұстазым класына түскен болатын. Енді Алишер, содан бері 20 жыл көзді ашып жұмғанша өте шықты. 20 жылдық. 9 наурыз жоспарлап қойыпты, 19:30 үлкен кеш береді екесін, есеп беру кешін. Қазір дайындалып жүрміз осы кешке. Барлық көрермендерді концертіме шақырамын, Астана тұрғындарын, Астана қонақтарын. Әдеттегідей жанды дауысты, басқа сырларын айтпай қояйын. Сюрприздер, тосын сыйлар болады концертте. Келіңіздер. Күтемістер. Жақындарыңыз, достарыңыз өнер көрсетеді ғой. Қандай дуэттер болады, кімдер болады? Бірге қадам басқан кездегі азаматтар. Әрине дуэттер болады, бірақ көп емес. Көп әндер жиналды. Өйткені Астанада соңғы рет 2018-де беріппін концертті. Содан кейін, оказывается, бермеппін концерт. Репертуарда қанша ән бар? Ешқашан санаған жоқпын. Көп пе жалпы? 200-ден астам. Болады шығар? 200-ден астам? Иә. Тамаша, қошеметтеріңіз. Қымбатты көрермен білетін шығарсыздар. Өзім жазған 50-ден астам ән бар. Иә, Алишер өзі сөзге ән жазады. Қазақша мәтінге келгенде, тілім жетпеген кезде ақындарға звондаймын, бірақ көбінесе әннің фишкалары дейді ғой, сол фишкаларды. Қай ақындар көмекке келеді? Құрманай Бақтиярқызы, Ясир Рзаханқызы, әрине. Және де қазір жас талантты ақындар бар, Рахымжан және де Саян. Тамаша. Ендіше, Саян. 9 наурыз күні болатын кеш сәтті өтсін, ойдағы жоспар іске ассын деп, барша көрермен тарапынан бір қолдау болсын деген ниетте. Алишер мырза, қошемет көрсетіп қояйық.
Жүрегімде басталды ма тағы бір майда, жоспарлар бар мені айла, жолықтырды сені қайда. Айда, бауыр басып сезімге бойға, бақтырмашы тұңғы қойға, уақытыңды алып қойма. Ешкім, ешқашан алтын уақыттарыңызды босқа алып қоймас. Жарай ма, жаным. Рахмет. Жаңа әндерімнің бірін қабылдаңыздар, тыңда деп аталады. Әр концертінде әрине жаңа әндер болады. Және де солардың қатарында сіздер сүйген кезінде әндерді болу қажет деп ойлаймын, өйткені жүрекке жеткен ән. Әрине махаббат туралы. Махаббатсыз өмір, өмір бола ма? Махаббатсыз өмір, өмір бола ма? Сүйе алмасың арманым мені. Сол жақ жүрді бөлі. Не өлші? Махаббатсыз өмір, сүйе алмаса жаным, арманым менің, ардағым менің, сүйгім келеді тағы, тағы да.
тартын ба деген әнімді қабыл алыңыздар. Мұфты мынау енді бағдарламамыз болды ғой, екі жұлдыз. Содан бастап білемін. Өте әдемі дауыс. Өзі де әдемі. Алишер Каримов, нағыз жұлдыз. Алға басале. Енді Алишер Мырза, жалпы қазақ эстрадасындағы әншілердің ішінде, жұлдыздардың ішінде мына ең ерекше стильге мән беретін азаматтардың қатарында өзіңіз барсыз. Бірінші қатарда деп айтсам, артық айтқандығым емес. Бірінші қатардам ғой енді, жасыруға. Әрине, әрине, дәл осылай барлығын емін-еркін айтып отыру керек. Тіпті бірден аяқ киіміңізге қарасақ, қандай стильді азамат екеніңізді байқауға болады. Жалпы өзіңіз стилистпен жиі жұмыс істейсіз бе, әлде өзіңіздің көзқарасыңыз бойынша ма? Өмірімде бір-ақ рет стилистпен жұмыс істегенмін, дұрыс дүние шыққан жоқ, өйткені маған өзінің пікірін айтады, мен өзімнің пікірім бар, сахнада өзімді еркін ұстауым керекпін. Сонан кейін сахнада әдемі көрінім қажет, сондықтан өзімнің стилім бар.
сол бала кезінен... Қалыптасқан. Қалыптасқан, иә. Енді, иә, Әлішер жақсы киінгенді жақсы көреді. Әлішер бірнеше тілді меңгерген. Меңгеріп жүрмін. Жүрсіз, иә? Меңгерген жоқ. Достарыңыз сөйдеп айтты. Бірнеше тілді біледі. Айта береді ғой олар. Саяхаттағанды жақсы көреді деді. Әлішер және қайырымдылық жасағанды, өзгелерге көмектескенді жақсы көреді деді. Сіз 2005 жылы есіме түспей отыр, Forbes-тың тізімінде болдыңыз ба? Білмеймін оны. Оқыдым бір журналдан. Таңғалып анықтаған жоқсыз ба? Неге мен бұл тізімде? Жоқ, мен таңғалмаймын, өйткені неше түрін жазады. Өзіңіз туралы бір қисынға келмейтін қандай сөз естідіңіз? Мүлдем қисынға келмейді. Миға сыймайтын бір болады ғой. Мен туралы солай. Біреудің миға сияды ғой, сондықтан сия берсін. Енді оларға солай ыңғайлы болса, мен не істеймін? Жақсы. Әлішер, сіз үшін ең құнды дүние не? Әрбір ситуацияда творчестваға қатысты болсын, бір жай ғана өмірде ситуацияларға қатысты болсын, адам болып қалу. Мүмкін бе? Ең құнды. Мүмкін. Әрине, кейде орысша айтқанда, не так, как тебе хочется, бірақ... Содан кейін сол ситуацияға қараған кезде, әй, дұрыс жасадым деп. Өзіңіздің дәл сондай жағдайларда бір белгілі істі жасап қойып, болмаса бір белгілі жауап қатып қойып, айтып қойып біреуге, содан кейін өкінген сәттеріңіз көп болды ма? Көп болған жоқ, бірақ болды, әрине. Әрине. Адам болғаннан кейін... Әлішерді ең көп не ашуландырады? Маған бірақ рет айтса, мен түсінетін адамын. Бірақ бірнеше рет айтса, мен жыным келетін. Өйткені мен бірақ сөйлесе ұғатын адамын ғой. Сондықтан бірнеше рет айтса, керісінше жасайым да мен. Қайталаған жақсы көрмейсіз. Қырсықпын дейді ғой енді, иә. Қырсықпын. Скорпионмын ғой, скорпион, саршаян. Саршаяндар бар ма залда? Түсінесіздер мені. Енді мен жаңа стиль туралы бекерден бекер әңгіме қозғаған жоқпын. Сіздің бірнеше образдарыңызға қазір назар салсақ, рұқсат болса экранға зер салайық. Әлішер Кәрімовтің ерекше образдары. Қымбат, қымбат образдары. Как я не знаю, себя теряю. Енді, Әлішер, осылардың ішіндегі ең қымбаты қайсысы? Осылардың ішінде ең қымбаты жоқ. Бәрі қымбат? Иә, ең қымбат костюмім қазір сыймайды. Өйткені спортзалға барып жүрмін. Кішкене иық өсті. Сондықтан сатам ба, сыйлайым ба деп ойладық. Бірақ мынандай стенд стеклоның астында қойып қоямыз. Тұрсын. Да? Ешкімге сыйламаймын да сатпаймын да. Осы костюмдер тұрсын. Жалпы сахнада жүрген өнер адамы, ол халықтың көзі тоятындай болу керек, иә? Жоқ, білесіздер ме? Сізге қарап өзгелер... Сөзіңізді бөлейін. Мен жай өмірде бір 1000 теңгелік футболка, жай аяқ киім кие беремін. Бірақ сахнаға шығатын кезде әрқашанда көрермендер маған вау деп, жақсы әсер алып, шапалақтап, жақсы көңіл күйде отыру керек. Сондықтан сол барлығы. Ал сіз өзіңіз, сонда көшемет көрсете алатын өнер адамы бар ма? Киген киіміне, жүріс тұрысына, талғамына, сахнада кімді атар едіңіз ерекше? Қазақстан эстрадасында ма? Өзіңіз біліңіз. Қазақстан эстрадасында енді мен үшін бірінші, үшінші орын жоқ. Әнші бар, ол бөлек орны бар әнші Мақпал Жүнісова. Қай киім кисе де шықса болды маған. Жеткілікті. Ал әлемдік сахналарында ол Шакира. Әлішердің тағы бір мынадай қыры бар, продюсерлік. Қазір Алматы жүрегінде деген фестиваль бар.
Екінші жыл, я қателеспесем, ұйымдастырғаныңызға. Екінші жыл өткіздік, я. Негізі бұл байқау 90-шы жылдардан басталған Алматым жүрегімде. Алматы туралы әндер орындалатын. Екі жыл бұрын мен Алматы қаласын мәдениет басқармасына барып, осындай ұсыныс білдірдім. Осындай халықаралық байқау жасайық деп. Өйткені өзім бір неше байқаулардан шыққан әншімін. 15 мемлекеттен қатысушылар келді. Ең басты идея шет елден келген қатысушыларды қазақша ән айтты да барлығы. Үлкен оркестрмен, қазақ тілінде. Биыл бізде Белоруссиядан келген Анна Трубецкая гран-при иегері болды. Республика сарайының алдында үлкен алаңда осы байқауды өткіздік. Тамаша, ендеше біздің тілімізді насихаттау мақсатында өзге елден келіп жатқан, өзге елдегі жұлдыздарды қазақ тілінде ән шырқатқызып, яғни өз үлесіңізді, септігіңізді тигізіп жүргенің үшін алғыс білдіреміз. Және бұл қошеметке лайық деп білеміз. Қаттырақ қарсылық қолдау көрсетіп қояйық. Құрметті достар, жарқын жүздесуде Әлішер Кәрімов. Бүгінгі концерттік бағдарлама байқап отырған шығарсыздар. Көп жаңа әндер. Өтеді өмір деп аталады. Қабылдаңыздар жаңа әндердің бірі.
Көп рахмет. Рахмет сіздерге. Тағы бір жаңа әнім. Негізі осы әнді мен сәл жылдап қойғам, сәл кешірек шығарам деп, бірақ шыдай алмай осы концертті орындайым деп шешім қабылдадым. Әннің аты «Бей мағына» деп аталады. Қабылдаңыздар. Әрине, махаббат туралы. Рахмет. Сүйікті әндерімнің бірін қазір орындағым келіп тұр. Бір күні маған мен досым Нұрлан Әлімжан, Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері, звондап тұрды. Алеке, тез кел, саған бір әнді дайындап қойдым. Осыны өзі творчестволық адам, осы әнді сізге сыйлаймын, тарту етем деп айтты. Сен маған керексің деп аталатын әнді. Сен маған керексің таң атып күнім батқанда. Сен маған керексің жабырқап жаным жатқанда. Сен маған керексің немере сүйген шақтарда.
сен маған керексің, жұмақта жүрер бақтарда. Өміріміз күнделікті зулап шықты, ерке жүрек мәк соғумен тулап шықты. Әр сөздерін әр қылағын күнде маған, сағат сайын шанай табын ұнап жатты. Сен маған керексің, таң атып күнім батқанда. Сен маған керексің, жабыр жаным жатқанда. Сен маған керексің, немерем сүйген шақтарда. Сен маған керексің, жамақта жүрер бақтарда. Жүректе лапылдаған сезім қатты, шын сүйгенде сеземіз сен сезім тәтті. Ағып жатқан ақ сезімнің алып күші, өмір бойы сен аңсаған сағынышты. Рахмет сіздерге. Рахмет. Ол кісі қаншама жарыстарға қатысып, біздің еліміздің атын әлемге танытқан әнші. Жалпы дауыс диапазоны өте кең. Кез келген әнді, кез келген ырғақта айтып алып шыға алатын әнші деп білемін өзім. Бір қарапайымдылығы, көрерменнің бәріне көңіл бөлуге тырысып, әрқайсымен суретке түсіп, әрқайсына көңіл бөлуге тырысты. Құрметті достар, ұлттық арна төрінде жарқын жүздесуде қонақта Әлішер Кәрімов. Тағы да қош келдіңіз дейміз.
көш көрдік. Көңіл-күй қалай? Көтеріңкі? Көтеріңкі. Кештің алдында уайымдап жүргем, бірнеше түн күн ұйықтаған жоқпын, жан дауыспен қалай болады деп. Енді сіздер сондай бір шабыт, шабыт бердіңіздер. Иә, өнерде жүргеніне Әлішердің келер жылы 20 жыл болады. Қошемет. Иә. Мен де зыр еткен уақыт көзді ашып жұмғанша. Енді құрметті көрермендер, 20 жыл сахнада деп айтып жатыр. Бірақ барша көрерменнің көкейінде бір сұрақ бар. Барша жанкүйерлеріңіздің көкейінде, арулардың көкейінде. Қашан үйленесің деп? Иә. Дәл солай. Құдай бұйырса. Дәл солай. Күн сайын әке-шешеміз звондаған кезде, жағдайың қалай, не істеп жатсың? Әңгіменің соңында міндетті түрде қашан үйленесің деп айтады. Мамам айтпайды, папам. Керісінше, папа, все, до свидания, пока. Міндетті түрде ол жан олары жолығады деген ойдамыз. Және бағдарлама басында Әлішер Мырза, біз көрермендердің барлығына дерлік ұсыныс тастаған едік. Әлішер Мырзаға қандай да бір өзіңіздің назыңыз болса, болмаса өзіңіздің бір айтқыңыз келетін дүние болса, хатқа жазып жіберсеңіз болады деп, болмаса сезіміңізді де білдірсеңіз болады деп айттық. Ал біздің көрермендер қуана бізді қолпаштай отырып келісе кетті. Дәл қазір егер мүмкіндік болса, сізге жолдаған хаттарды ортаға алдырсақ бола ма? Қошемет көрсетіп қояйық ендеше. Қолдау көрсетіп қояйық. Реквизит ортаға. Әссіған қанша хат? Бұны енді Әлішер Мырзаға табыстайық. Әжептәуір хат бар екен мына жерде. Сізге? Хат алғалы. Қанша уақыт болды? Оу. Соңғы рет Суперстар кейзет байқауына қатысқан кезінде алған болатынмын. Енді белгілі болады ғой, бір үлкен кісі немесе бір адам жазған почерк болса, оқымайтын кімге екен. Сонда маған жіберетін бірден. Бірден. Енді үлкен кісілер жазса Әлішерге деп айтатын. 20 жыл бұрын. 20 жыл бұрын. Сонда қазір не болды? Қазір де осы 20 жыл бұрын. Менімен болған көрермендер менімен бірге осы залда. Тамаша, қошеметтеріміз. Ендеше бұл құпия хаттарды сіз өзіңіз ғана ашып оқи аласыз. Ал бастайық. Мен сізді, сіздің өлеңіңізді қатты жақсы көремін. Рима Амангүлқызы. Қошемет соғып қояйын. Кез келген пікірге дайын болыңыз. Біз көрерменді шектеген жоқпыз. Яғни кім не жазғысы келеді, кім қандай ойын білдіргісі келеді, барлығын қағазға түрсе болады деп айттық. Сонымен келесі хатты көрейік. Әлішер, мен сізге 2004 жылдан дауыс бердім. Өте қуаныштымын. Сіздің концертке қатысуға менің келінім және ұлым музыканты Көкше симфон оркестрінде мен Мұхамеджанова Мария деп біліңіз. Қошеметтеріміз. Есіңізге және де мына жазып отырған хаттардың ішіндегі пікірлер сақтап отырсаңыз. Әлішер балам, қош келдің. Сен үшін Шымкенттен келдік. Шымкенттен келдік дейді. Шымкенттен. Иә. Келдік, сүйіндік. Ата, өмір жасын ұзақ болсын. Әмин. Арнайы Шымкенттен келген көрерменіміз бар. Қандай құрмет, иә. Иә. Өзбекше жазып. Аха. Әлішер ука, санаткер, бақытты болайын. Махаббат жұлдызы әр османда көп болсын. Алуа, алуа. Келесі хатта не делінген екен? Опа. Әне. Шатасып кеттіңі? Қош келдіңіз. Сестрам сізге хат жазған еді, соны ауыстырып жібердім. А, мынау ма хат? Тойғашына жүрген ақшаң еді. Хорошо. Әлішер, қайтарып беріңіз ақшасын. Ауыстырып алған екен. Иә, осы сестрам жазды сізге. Шатаспай жүрші, пожалуйста. Қошемет соғып қояйық. Келесі шатаспаңыз. Әпкесі не деген екен? Өмір қазір оңай емес, шатаспау керек. Иә. Әлішер, сен әйелдердің 55 плюс крашысың. Қошеметке тұрарлық пікір екен. Мен оған қуанамын. Әрине? Өйткені 50-ден асқан әйелдер, ол... Әрине, олар әрқашанда 18-ді. Қыздың жасы 18.
Біз осы шапалақтардан кейін, осы билерден кейін өнерімізді бекер жасап атқан жоқпыз деп ойлаймын. Біздан кейін. Тамаша. Дұрыс емес па? Тамаша. Келесі хатта не деп жазылған екен? Әлішер, сізді көргеніме қуаныштымын. Өнеріңіз өрге жүзе берсін. Сіздің ата-анаңыз случайно кондитер емес па? Онда сіз неге сондай тәттісіз? Жоқ, кондитер емес, әкешем. Өзім жай ғана тәттімін дейсің. Яш потерялсы. Бұл көрерменнің шынайы пікірі, жүрек жарты. Әлішер жүрегі алабұртып отыр, ана конверттердің ішінен тағы не шығады екен? Қандай сөз? Қандай пікір шығады? Кім не дейді екен тағы? Иә. Оқиын ба? Әрине. Әлішер, бақытты бол, жолың ақ болсын, тезірек үйлен. Келесі хат. Әлішер, жаңа жылда үйленіп, жаңа үя болыңыз. Көп рахмет. Соңғы хат қалды. Қымбат Әлішер мырза, өміріңіз perfect. Жүрегіңізде peace болсын. Жүзіңізден смайл кетпесін. Амин. Құрметтеріміз, барлықтарымызға да соны тілеймін. Тамаша, тамаша. Біздің көрермендерімізге, сіздің адал жанкүйерлеріңізге мың алғыс. Енді бір ғана шарт бар, арасынан бір хат таңдау керек. Қай хат иесі есіңізде ерекше сақталды? Жүректі тебірентті. Вай ба. Ешкім ренжімейді. Бір хат таңдайық. Бітейік. Бірнеше хаттар болды, бірақ есінде сақталған есім Алуа. Шынайы түрде Алуа ханын таңдайсыз. Есіңізде қалған жанкүйеріңіз Алуа ханым. Алуа, қошеметтеріміз. Кеш жарық. Әлішер Каримовты осы суперстарды басында көріп, дауыс бергеміз. Мен көп балалы анамын, есім Алуа. Өте қуаныштымын. Жаңа сізге айттым, ертерек үйленіңіз енді. Осылай қуантып жүре беріңіздер. Ертерек болмайды енді, жасым 38-ге келді. Әке болыңыз көп балалы соны. Семьяңызға бақыт, ата-анаңызға денсаулық. Осылай аспанда жұлдыз болып жүре беріңіз. Амин. Көп рахмет. Денсаулық тілейміз, бақытты болыңыз. Жанкүйердің атынан шынайы тілек. Сізде жанкүйеріңізге алғыс білдіріп қойыңыз, Алуа ханымға. Көп рахмет. Барша біздің көрермендерімізге, міне шынайы лебіздеріңізді Әлішер мырзаға деген өздеріңіздің жүрек жарып тілектеріңіз жолдағандарыңызға көп рахмет. Біздің қонақта жарқын жүздесуде Әлішер Кәрімов. Сағат
өшірме, өшірме жанымнан өшірме. Осындай шапалақтар болды. Мен ойлаймын, осы келесі әннен кейін бұдан да қатты шапалақтар болады. Өйткені қазір сахнаға мен жас болса да өте талантты, дарынды әнші, менің қарындасым. Осы жобаның ережесі бір әншімен дуэт айту. Көп деген әншілермен дуэт айттым. Әрине, Мақпал Жүнісовамен де дуэт айттым, бірақ осы концертке мен басқа әншін шақырдым. Мақпал апай ренжімейді деп ойлаймын. Өйткені концерттерде жас буындарға да жол беру керек. Мақпал апай да кезінде мені «Махаббат жалын» әнімен сахнаға шығарды. Естеріңізде бар. Сондықтан мен де қазір сүйікті қарындасым, өте талантты әнші. Мен ойлаймын, келешекте әлем жұлдызы болады деп ойлаймын осы әнші. Қабыл алыңыздар, Рухия Байдукенова. Сәлеметсіздер ме? Рахмет үлкен тілегіңізге. Шәмші ағамыздың құшақ жайған қандай адам әнін орындаймыз сіздер үшін. Қиялым сәулесі
Рухия. Байдукенова. Алишер Каримов. Рахмет, үлкен. Келгеніне рахмет. Құдай қаласа, сен үлкен бір жолың бар. Өйткені сен күн сайын, сағат сайын жұмыс істеп келе жатырсың. Оның нәтижесі әрине болады. Әумин, рахмет. Сіздің жолыңыз өрсін. Жоқ, әрқайсымыздың жолы бөлік. Сенің өзіңіз жолың болады, Құдай қаласа. Әумин, рахмет. Рахмет. Шүкір, шүкір. Жалпы Алишер Каримовтың сахна ашқанда харизмасы адам көзіне керемет түседі. Өзін-өзін ұстауы өте керемет әнші. Бүкіл концертінде десекте болады, жан дауыста айтады. Сол жағы маған өте қатты ұнайды.
адамдардың көңіл-күйін көтере білетін әнші. Мен жаңа ғана Алишер Каримовтың концертіне шықтым. Өте керемет мағынада. Өткені тағы да мен кішкентай кезімде Алишер Каримовты жиі тыңдайтын болғанмын, билеп жүретін болғанмын Алишер Каримовтың өлеңдеріне. Сол өте ұнады. Алишер Каримовтың концерті ұзаққа дейін есте қалатын сияқты. Мен оған сенімдімін. Былай да былай білемін, өлеңдерін тыңдаған шығармын. Видеолер жақсы біледі, өлеңдерін сүйіп тыңдайды. Апам мысалға, мамасы Алишер Каримовты сүйіп тыңдайды. Концерттеріне барып, көрермен болып, қолдап, театрда апам выступать ететін, өлеңдерін айтатын. Ол сол өлеңдерінің арасында да Алишер Каримов өлеңдерін сүйіп тыңдаған соң халық артысы болған соң айтып береді. Қазақша өте тамаша, сұхбаттары да тамаша, халықпен сөйлескенде сондай адамды тартымды, кішіпейілділігі, қарапайымдылығы керемет. Өзбекше де айтады ғой негізінде. Өлеңдерін білемін, бір өзбекше. Всегда жанды дауыста айтады. Мен концерттерде көріп қалғам. Иә, өте керемет әнші негізі. Сахнада өзін-өзін ұстай алады, прям билеп. Адамдардың харизмасымен көзге түседі көбіне. Өте көтеретін әншілердің бірі. Алишер Каримов ағамыз халықаралық байқауларда жеңіске жетіп жүрген кісі. Мен оның шығармашылығына табыс тілеймін. Алишер Карим мырзаның «Махаббатсыз өмір өмір бола ма» деген атты әнін өзіме қатты ұнатамын. Махаббатсыз өмір өмір бола ма, сүйе алмаса жаның көңілің тола ма, арманым менің, ардағым менің, сүйгім келеді тағы-тағы да. Махаббатсыз өмір өмір бола ма, сүйе алмаса жаның көңілің тола ма, арманым менің, ардағым менің, сүйгім келеді тағы-тағы да. Алишер Каримов супер, және де сізге сәттілік. Алишер Каримовтың дауысы өте ерекше, болашақ жастарға және де болашақ әншілерге өте үлкен үлгі деп айтамын. Алишер Каримовты мынау енді бағдарламамыз болды ғой, екі жұлдыз. Содан бастап білемін, өте әдемі дауыс. Өзі де әдемі. Иә, Алишер Каримов өте күшті концерт өтуде. Өте талантты, жігерлі, жақсы өтуде. Барлығы күшті, топ. Алишер Каримов өте талантты әншілердің бірі. Өзінің жанды дауысында айтатын әндері бәрі маған ұнайды. Ардақ Қасымхан, Найгерім Сейфолла. Я, көп рахмет. Қымбатты көрермендер, кеш қалай өтті? Тамаша, бұның барлығы, қошеметтің барлығы, ыстық ықыластың барлығы сіз үшін. Көп рахмет, шын жүректен алғысымызды білдіреміз. Құрметті көрермендер, бүгінгі кеш сіздердің мәңгі естеріңізде қалары сөзсіз. Бүгін себебі сіздер үшін Алишер мырза барын салды деген үміттеміз. Және бүгінгі кешті әлі талай өздеріңіздің жақындарыңызбен бірге пікірлесіп осы бір кеш жайлы айтасыз деген ойдамыз. Иә, жаңа соңғы әнің өте әсерлі болды. Шүкір деп ән салдың ғой. Жүректерге жеткен үніммен де шүкір деді, иә? Осы шүкірлігінен айныма. Саған тек қана алға дейміз, біз аяқтаймыз. Келесі кездескенше. Қош сау болыңыздар!